Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі Қазақстан тарихы сабағына көшеміз. Бүгінгі сабақ тақырыбы Атлах шайқасы. Балалар, өткен сабақтарда біз ерте орта ғасырлармен таныстық. Ерте орта ғасырлар қандай мемлекеттермен біз таныстық? Ол Түрік қағанаты, Шығыс Түрік қағанаты, Батыс Түрік қағанаты, және Түргеш қарлық мемлекеттермен таныстық. Ал енді балалар, Атлах шайқасы қандай мемлекеттермен байланысты екен? Мында балалар қараңдар, суретте осы шайқастың өтіп жатқан кезеңі көрсетіліп тұр. Балалар, көңіл аударыңдаршы, қандай жауынгерлер мында бейнеленген? Әсіресе, қандай халықтардың жауынгерлері? Суреттегі астындағы жауынгерлерді бақасаңыз, ол қытайлықтарға ұқсайды, иә, ұлттық киімдеріне қарай және бет-бейнесіне қарай, иә. Ал үстіндегі екі жауынгерді байқасақ, әсіресе ортасындағы жауынгерлерді байқасақ, бас киіміне және киім кешегіне, қару жарағына көңіл аударсақ, ол көбінесе мұсылман жауынгері деп айтуға мүмкіндігіміз бар, иә, әсіресе басындағы бас киіміне қарап. Және жанындағы балалар темір сауыт киген, ол түркі халықтарының жауынгерлеріне ұқсайды. Ал балалар, бүгінгі сабақтың ең басты зерттеу сұрағы, неліктен Атлах шайқасын халықтар шайқасы деп атайды? Енді бүгін сабақта зерттеу сұраққа жауап беру үшін Атлах шайқасының себептерін анықтаймыз. Атлах шайқасы туралы негізгі ақпаратпен танысамыз. Атлах шайқасына дейінгі аймақта саяси жағдай қандай болды екен? Шайқасының алғы шарттары қандай болды екен? Осы тапсырманы орындау үшін дескрипторға қарайық. Бірінші балалар қараңдар, картаға қарайық. Мұнда жаңа біз суретке қарағанда айттық, Қытай жауынгерлері, араб жауынгерлері, түркі. Енді картаға қарасақ, мына шайқасқа қатысқан қандай халықтар? Ол ең бірінші Тан империясы, яғни Түргеш қағанатына қауіп төндірген 8-ші ғасырдың ортасында ол ең бірінші Тан империясының жауынгерлері. Және оңтүстік батыстан араб халифаты қауіп төндірген. Яғни 8-ші ғасырдан бастап араб халифаты, балар, төмендегі картаға қараңдаршы, араб халифаты сол кезде ең дамыған кезеңі болды. Сонда араб халифаты 8-ші ғасырда үш құрлықта әскерлерінің арқасында өз иеліктеріне ие болды. Ол Азия, Африка және батыс Европа аймағы. Жаңа біз айтқан мәліметтерді осындай тірексізбеге бәрін біріктірейік. Сонымен осы арабтар дедік, Тан империясы қауіп төндірді түргештерге. Ал неліктен түргештер сол кезде сондай әлсіреу жағдайға ұшырады? Балалар, түргештер сары мен қараға бөлінді деп айтып едік, иә, балалар, түргеш мемлекетін өткенде. Сонда сары мен қара түргештер арасында 20 жылға созылған талас тартыстан түргеш мемлекеті әлсіреп кетті. Ал керісінше, балалар, қараңдар, араб халифаты мен Тан империясы сол кезде дамыған күшті мемлекеттер болды. Бала, 750 жылы Аббас әулеті билікке келіп, өзінің шапқыншылық саясатын мына біздің орталық Азияға жібере бастады. Яғни, өз әскерлерін осы аймаққа жіберді. Ал Тан империясы 740 жылы түргештердің әлсіреуімен пайдаланып, ең алғашқы Тараз қаласын басып алады. 748 жылы Жетісуға шабуыл жасап, Суяб қаласын қиратады. Және 749 жылы Шашты басып алады. Атлах шайқасы
751 жылы өтті. Үстіңгі суретте бақасақ, үстіңгі суретте атлақ шайқасы өткен жер көрсетіліп тұр. Ол қазіргі біздің Тараз қаласының маңындағы ежелгі атлақ қаласының маңында болған шайқас. Ол шайқасқа араб қолбасшысы Зияд ибн Салих 10,000 аскер басқарып, және Зияд ибн Салихтың қол астында түркілер мен соғдылықтар қосылды. Аль-Мақдиси осы шайқас туралы айтады. 5 күнге созылған соғыста Қытай әскерінің 45 мыңы өліп, 20 мыңы тұтқынға түсті деп. Және балар, осы шайқасқа біз айттық, Қытай қолбасшысы Гао Сяньчжин 20 мың әскер алып келді. Және қытайлықтарға бағынышты көшпелі тайпалар қатысты. Шамамен жазба деректерге арқа сүйенсек, қытайлардың қол астында 100-ге жуық әскер болды. Қытай жазбаларында осы шайқас туралы осылай айтады. Шайқас мейлінше қиян кескі жүріп жатқанда, қарлықтар көтеріліс жасап, арабтар жағына шығып кетеді. Және Гао Сяньчжи қолы түгел қырылды деп. Яғни балар, қытайлардың қол астында шайқасқа алғашқы бетте қатысқан қарлықтар кейін көтеріліс көтеріп арабтардың жағына көшеді. Яғни шайқасты көздерімізге елестесек, арабта бір жағынан соғдылықтар, түркі тайпалармен бірігіп, екінші жағынан қытайлықтарды қарлықтар артынан шабуыл жасайды. Ал балар, енді екінші тапсырманы орындайық. Төмендегі сұрақтарға жауап бере отыра, атлас шайқасы туралы негізгі ақпаратты атайық. Шайқасқа кім қатысты? Әскерді кім басқарды? Қанша әскер қатысты? Шайқас қай жылы өтті? Қанша уақытқа созылды? Қай жерде өтті? Шайқаста кімдер жеңіске жетті? Неліктен жеңіске жетті? Және қандай әскери тактикалар қолданылды? Балар, осы тапсырманы орындау үшін астындағы дескрипторларға көңіл аударыңыздар. Ал жаңа алдында алынған мәліметтерге арқа сүйеніп, осы сұрақтарға біздің жауабымыз осылай болу керек. Бірінші сұрақ. Арабтар қытайлықтарға қарсы қатысты деп айтамыз. Әскер араб жағынан Зияд ибн Салих әскер басқарды. Қытайлықтарды Гао Сяньчжин басқарды. Екі жақтан 200 мыңға жуық әскер қатысты. Шайқас 751 жылы өтті. Аль-Мақдисиге арқа сүйенсек, шайқас 5 күнге созылды деп айтамыз. Шайқас Талас өзенінің бойында атлақ қаласының жанында өтті деп айтамыз. Ал арабтар одақтастарымен бірге жеңіске жетті деп айтамыз. Ал осы шайқастың ерекше тактикасы ол қарлықтар қытайлықтарға қарсы көтеріліс көтеріп, күтпеген жерден шабуыл жасады. Қытайлықтар екі жақтан қыспаққа түсті. Енді балалар, үй тапсырмасына көшеміз. Атлас шайқасында арабтардың, қытайлықтардың, қарлықтардың ұстанымаларын анықтайық. Балар, мұнда үш бағана берілген. Арабтар, қытайлықтар, қарлықтар. Яғни, осы шайқаста балар, қандай жетістіктерге жетеміз де, осы үш қатысқан күш қандай мақсат қойды деп, соны анықтайық. Бірінші балар, жалаушылардан босатылып тәуелсіз мемлекет құру. Екінші, орталық қазені бағындырып дінін тарату. Үшінші, орталық қазені бағындырып сауда жолдарын бақылауға алу. Мұқият сабаққа қатысы, алған мәліметтерді жинақтап, осы сұрақтарға жауап беруге тырысыңыз. Осымен балар, сабақ біздің аяқталды. Қош, сау болыңыздар.